Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kim sevgiyge barıp onun aytkanına sense Muhammedge tüsken nersege küpürlük keltirgen degen. Balşı balgerge barıp bal aşıp beriniz dese, balşı erten osunday bolasın, naday bolasın dese, soğan sen jürgen adam Rasulullah aleyhissalatu vesselamga tüsürülgen Kur'an'ga, şariqatka, İslam'ga küpürlük keltirgen bola degen. Sonmen qatar başka bir hadisi aytat. Kim balçığa barıp bal aştırıp oğan sense kâpir boladı. Barsa da senbese 40 gün namazı kabul bolmaydı deydi. Senbegen jağdayda da jay kalmaydı eken. Barganı üçün jawapkerşiligi artıladı eken. Sol kezlerdegi demek balgerlik jağdayların da Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam hadisinde bayandıp bergen. Sol kezdegi balgerliktin biri Yafa deyip aytıladı eken. Kus arkılı balaşa deyken. Kustun sayrağanına qaray. Kus bulay sayrap jatır, sağan anol boladı, mınol boladı deyip balgerge balaştırganğa solay ayta deyken. Kustun hareketine qaray bolcam ayta deyken. Araptardın tatayyur degen, yani kus uşuru arkılı balgerlik jasau təsili var. Sondağı putxanalardın sadırları, kus asıraytın din kizmetkerleri bal aşadı, deydi. Birev gelip, men saparğa ketpekşi edim. Bir bal aşınızşı, jol jüsem bolama, nemese bolmayma, deydi. Älgi balger kustu alıp gelip, qazır qarap tur dep, kustu uşırat. Kus aspanga köterilip, onga qaray uçsa, ya, bal jaqsı tüstü, saparga şıga ber, deydi. Sol jaqqa uçsa, jok, bolmaydı. Kus sol jaqa qaray uçtu, barsan bir pälege ornasın, saparga barma, kal, deydi. Tuğra uçsa, bal aşılmadı, tağı da aşamız, akşanını bersen, deydi. Mine, nemese istihsan bil azlam, Kur'an'da gelgen. Yani şöptermen tağdırdı ne istiyor? Anıqtau. Bir ülken sadaqtın jebesi sekildi oq sal jüretin kapşıq ıdısı boladı. Soğan sadaqqa ұqsaytın zattardı salıp koygan. Bal aştırışı gelip, mağam bal aşınız, bir is bastamaqşımın. İstesem be, istemesem be. Qazır, ana kapşıqtan şıgar, dep aqşasını aladı. Älgin alıp gelip, aynaldırıp aynaldırıp, tart deydi. Әлгі бір шөпті тартады. Алғанда, Раббым маған бұйырды деп жазылған болса, бұйырыпты, жасай бер дейді. Сосын шөпті қайтадан салып қояды. Тағы біреу келсе, осымен тағы ал дейді. Егер шөпті тартқанда, Раббым мені қайтарды деген сөз шықса, жоқ, Құдай қайтарып жатыр, сен мұны істеме дейді. Шөпті тартқанда ешқандай жазылған сөз шықпаса, тағы да ақша береді екенсің, бал шықпады дейді. Мен осындай балгерліктерді жасаған. Сызық сызу мен де балгерлік жасаған. Яғни пал ашқан. Соған ұқсас бірнеше балгерліктің түрлері болған. Сол кездерде, жахилият уақытында, исламнан бұрынғы уақытта. Расул акрам алейхиссалату вассалам осы балгерліктің барлығынан қайтарған. Барлығына тыйым салған. Жұлдыздарға аспандағы жаратылысқа қарап, бал ашатын жорамалшылар да болған. Сондықтан оларды да Расулуллах алейхиссалату вассалам қайтарған. Кәззабул мунаджимуна вала салақу деген. Егер олар шын айтса да, бәрібір кәззап. Айтқаны рас болып жатса, сонда да сенбеңдер, ол кәззап. Міне осындай адасушылықтан иманы кетеді. Кәпір болады. 40 күнге дейін оқыған намазы қабыл болмайды. 40 күнге дейін жасаған дұғасы қабыл болмайды. Осы секілді тиімдар мен Расул-ы Акрам алейхиссалату вассалам үмметтерін осындай Алланың бізге енгізген ақидасына теріс, Аллаға ширк болған және басқа да күнәларды өзінде қамтыған басылықтардан қайтарған. Мұсылман үмметі райынан қайтып, Аллаға деген шынайы ақидасымен өмір сүрген. Шариғаттың нұсқауымен өмір сүрді.
Бирок өкүнүчкө орай тагылымдардан алыстап, жахил болуп калуу, диний таалимдерге назар аудармай коюу себебинен тагы да ошол нерселер пайда болду. Казыркы таңда ошо балгерликтин баардык түрлери бар. Казыр кус учурмайды. Кичкене майны кустарды торга салып, алдына 5 немесе 10 шакты хат жазып койгон. Сонун аралаштырып-аралаштырып куска берет. Кус чукуп бирөөнү алса, мине сенин багың осы дейт. Мунун ичиндегисин өзү жазып койгон. Үйүндө отуруп жазып, алги хатты көрүнбөйтүндөй этип орап коёт. Баарлыгы сенерликтей карапайым сөздөр жазылат. Не ауруга шалдыгасың, не аман эсен өмүр сүрөсүң. Әлгін алған қарапайым адам, не ауруға шалдығамын, не аман есен өмір сүреді екенмін, дәл тапты, дейді. Сол секілді анаған да, мынаған да аңғайлы сөздер жазып қойылған. Ол әлгі құсымен отырады. Оған келіп, маған бал ашып беріңіз, деп ақша береді. Сосын әлгі хаттарды араластырып, құсқа береді. Құс шығып алады, тағы айналдырып, тағы береді. Сосын үшінші рет алып береді. Міне, осы құспен бал ашу. Сызық сызуымен де балашат. Тастарды арғы жаққа, бергі жаққа жылжытып та балашат. Ойнайтын картаны теріс қойып, адамдардың тағдырын айтып жатады. Біреулер алақанға қарап, алақаннан табамын дейді. Не болса, соның барлығы бар. Мүминмін, мұсылманмын деген адамдар солардың алдына барады. Өздерінше қағида жасақтап алған. Балға сенбе, балсыз жүрме деген сөздеріне қараңыз. Адамзаттың ақылына, санасына ар намыс болған сөз қой. Қалай ол өзі сенбеген нәрсесіне өзі баруы керек? Балға сенбе, балсыз жүрме. Мұндай ақымақтық, тырнақша ішіндегі хикметтер адамзат үшін ар намыс. Қалай өзі сенбеген нәрсеге өзі амал етпей тұрып, барып соны істеу керек? Міне, сол балсым деп жатқандар, оларда мұсылманмын дейді. Бірақ мүлдем шариғатқа қайшы, иманға қайшы, мұсылмандыққа қайшы істі жасайды. Әр түрлі дағваларды айтады. Мен ананы тауып бергенмін, мынаны тауып бергенмін. Адамдар бірер нәрсесін жоғалтып қойса, барып балшы қайтады. Иә, ақшам жоғалып қалды. Болды, болды. Мен өзім де ойлап тұр едім. Сіз тура ақша жоғалтқан адам сияқты келе жатқан едіңіз, дейді. Шебер үйреніп кеткен. Күнде қаншама аңқаудың ақшасын алып жатыр. Отырыңыз, деп отырғызады. Сосын әйтеуір бір сөзді айтады. Соның айтқан сөзі: туған туыстың, құда жекжаттың, дос жараңның арасын бұзатын сөз болады. Мен бал көрдім, дейді. Сіздің ақшаңызды өзіңізге жақын бір адам алған, дейді. Анау дейді, мынау дейді, бірек сипатты айтады. Сол сипаттағы жақындары 10-15 кісі болады. Әлгі адам барлығынан күмәнданады. Әй, осы мынау алған. Шынында сол күні сол бір түрлі көрінген еді, дейді. Осылай арақатынасы бұзылды. Байланыс бұзылды. Әлеуметтік байланыс бұзылды. Туыстық қатынасы үзілді. Бұл өте үлкен залал. Өзімізде болған оқиға. Біреудің ақшасы жоғалған. Қарт кісі әйел қайтыс болып, ақшаны өзі алып жүреді екен, ақшасы жоғалып қалыпты. Жоқ, ақша жоқ, балшыға барыпты. Балшыға барып, балаштырғанда былай айтыпты. Ақшаны келініңіз алған, депті. Барып келінін қыспаққа алған. Ақшаны сен алғансың, балгер солай айтты, деп. Келіні ант су ішсе де, неше түрлі сөз айтып, сен алғансың, бересің, деп қоймаған. Ұлында қыспаққа алып, соңында ұлымен келіні ажырасып, бір жан ұя ыдырап кеткен. Әкесі бойдақ еді. Енді ұлы да қосылды. Екеуі солай өмір сүріп жүргенде, бір күні ескі төсектерін басқа жерге ауыстырса, өзі қойған ақша сол жерде. Есінен шығып ұмытып қалған екен. Ақша табылған. Өзімізде, бүгінгі күнімізде болған нәрсе осындай. 100 мың ба, 50 мың ба, одан аз ба, көп ба, ақшаны өзі қойып ұмытып қалды. Ақшасы орнында тұр, еш нәрсе болмаған. Балшының сөзімен бір отбасы бұзылып кетті. Мұндай нәрсе әр жерде, әр кезде кездеседі. Адамдар қызық, аңқаулығын қараңызшы.
Balçıga barıp, benim kızım boy yetip kaldı, savuş kelmey jatır. Soğan bir nesi isteyiniz, ya hazır bal aşamız, üytemiz müytemiz, al sol bal aşkanın özü jesir. Kiyoge şıkpağan özünün üç kızı bar. Adamlar bunu oylamaydı. Oylamaydı. Eğer sonun kolundan bir nesi kelse, özü osılay oturatın ba edi, degen oyga da barmaydı. Mansaptı köteretinler de barat balşıga. Eğer özü sonu istiyin bolsa, özü köterilip almay mı eken? Özü osılay otur, masxara bolıp. Ақылды іске қосып, ойлану керек. Шариғатта бекерге бір нәрсені істе немесе істеме делінбейді. Бұл Алланың сөзі. Алла хаким. Әрбір нәрсенің өте нәзік нүктелеріне дейін, миллион жылдардан кейін не болатынына дейін біледі. Міне, осы нәрселерді біз жақсылап естіп, осындай нәрселердің маңына да жоламауымыз керек. Басшыларға қарсы күресу керек. Özüm barmaymın, başkalarda jumısım jok demey, özgelerde de toxtatu kerek. Tuğan tuğus, tans biles, dost şarandarga, barma kajeti jok, ol jer mülde musulmandıkka tura kelmeydi, küpürlük ol, dep aytu kerek. Sonumen aynalısatındardı da qaytaru kerek. Üytkeni älge ängime. Tek adamlardın arasını buzıp, adamlarga ümitsizlik ruhun taratadı. Сол балшылардың сөздерін алып, талдау жасап көрсеңіз, барлығы сондай әңгіме. Барлығы сондай, болмағыр. Адамның жігерін қайтаратын. Жалғау ететін. Бір-бірінен күмәнданып, міне, мені осында етіп қойған, анандай істеген, мынандай істеген деп жек көретін. Лаж болса әлгіндей жан ұяларды. Қоғамның арасын бұзатын сөздер солардан таралады. Міне осы нәрселер біздің ақидамызға мүлдем дұрыс келмейді. Оларды біз мүлдем қабыл етпеуіміз керек. Арамызда бірде бір балшы қалмау керек. Бірде бір балшыға баратын адам да қалмау керек. Жарайды. Сол балгерге бармай жатқандар жұмыстарын қалай жасайды? Ақшасын ұрлатып алған не істейді? Ақшасын ұрлатқан сол ақшаны алған ұрыны іздеп табу әдістерін қолданады. Балгер таппайды. Сол ұрлық жасаған, біреудің хақысын алғандарды табатын қолданыстағы әдістер бар. Куәгерді іздеу, дәлел табу, соны білетін адамдардан жәрдем сұрау, жауапкерлерден көмек сұрау жұмыстарымен жүзеге асырылады. Қандай да бір жұмысты жасаудан бұрын жақсылап жоспарланады. Білетін адамдармен кеңесіп, ақылдасып, сосын Алладан жәрдем сұрап, Алланың өзі маған жәрдем береді, жұмысымды жеңілдетеді деп, сол секілді жолмен әлгі іске жігерлік танытады. Алла маған әрекет етсең, берекет беремін деген, иншалла береді деп әрекет жасайды. Арғы жағы Алланың қалауында. Берсе қашан береді, қалай береді, бермесе не үшін бермейді, Алланың хикметіне байланысты. Пенде Алланың айтқанын істеп, жоспар құрады. Белін бекем болып, Алла енгізген сол себеп заңды жолға қою әрекетімен жүреді. Кейбір жағдайларда сол нәрселер табылмай, не істерін білмей қалады. Мұнда ең ұлық нәрсе истихара намазы. Истихара намазы дегеніміз жақсылықты талап ету намазы. Екі істің арасында қалды, ананы істесем бе, мынаны істесем бе деп білмей жатыр. Сонда қайсысы дұрыс екендігін ишарасын білу үшін жақсылықты талап ету намазы деген екі ракағат намаз оқиды. Барлық кітаптарды жаздық. Истихара намазын Расулуллах алейхиссалату вассалам қалай оқыған, қалай оқуды ұсынған туралы кітаптарда бар. Хадис ва хаяттың намаз кітабына көз жүгіртсеңіз, барлығында бар. Адамдар алып оқып, қуанып жүр. Сол екі ракағат намазды оқиды. Соңында дұғасы бар. Дұғасын да оқып, ұйқыға жатар алдында оқылады. Кейін беймарал еш нәрсе ойламай жатса, Алла тағала түсінде бір нәрсеге аян береді. Түсінен қуанып тұрса, жұмысын жасай береді. Түсінен көңілі түсіп, қозалып тұрса, сол істі тәрк етеді. Енді сол намазды оқыған соң, жақсылыққа да,
жағымсыздыққа да еш қандай белгі болмаса қайта оқиды. Міне, Алла Тағала өзі бір көңіліне салады. Сол истихараны жасаған адам Расул Акрам алейхиссалату вассаламның сүннетіне амал еткен болады. Және ажыр алады, сауап алады. Соның негізінде орындаған жұмысы да иншалла қайырлы болады. Берекелі болады. Сол істі жасайды ма, жасамай тәрк етеді ме, бәрібір екеуіне де сауап алады. Әжір алады, қайыр береке береді. Қортындымыз осы. Біздің ақидамыз ең таза ақида, ең дұрыс ақида, ең жеңіл ақида, ең айқын ақида. Сол ақиданың енгізілген үкімі ғайыпты Алла Тағаланың өзіне қалдыру. Біз ғайыпты білуді дағва етуіміз күпірлікке айналып кетеді. Дағва еткендер кәпір болады. Оларға барып ғайыпты біліп бер дегендер олардың серіктері болады. Міне сол нәрсені біз жасамауымыз керек. Осы жақында, екі ай шамасында, Ресейдің медицина саласындағы жауаптыларынан үлкені баяндама жариялады. Баяндамада былай айтады. Ресейде бір жылда балшылар, экстрасенстар, тағы да өздерінің сөзімен айтқанда гадальщик, тағы біреу газеттерде шығатын, сәтті уақытты жұлдызға қарап белгілейтіндер. Астролог, сәуегейлік. Осыларға мемлекет емес, адамдардың жұмсаған қаражаты 30 миллиард болды деп айтуды. Балшыға, экстрасенсқа, астрологқа. Астролог дегеніміз жұлдызға қарап бала шапындар. Бұлар баяғыда да болған, қазір де бар. Осыны көп газеттерде адамдарды қызықтырамыз деп, күнделіктісі де шығады, апталығы да шығады, айлығы да шығады. Міне, соны ақидасы жоқ, түсінбеген адамдар оқып, маған осындай болады екен, мынадай болады екен деп жүреді. Олар жұлдызға қарап адамның сәтті уақытын белгілейдіміш. Адамдарды Алла емес, жұлдыздар басқарып тұрады екен. Жұлдызнама белгілері бар. Сол белгілерді туылғандар жайлы орыстардың өздеріндегі түсінгендер, бұл зиян ғой, қоғамды кеміріп жатыр ғой, адамдардың ақидасын бұзып жатыр, адамгершіліктен шығарып жатыр, деп айқайлап жатыр. Мен бір кітап жазған едім, осыны да жазып қойдым. Әлгі адам бұлай айтып жатыр. Сол астролог, сәуегей, балшы, экстрасенс, тағы сол секілділерге ресейліктер бір жылда 30 миллиард доллар жұмсайды екен. Әлгі медицина қызметкері айтады. Біз медицина үшін әрекет жасап, науқастармен күресуден гөрі осылармен күресіп әлек болып жатырмыз дейді. Осылардың зияндығынан медицина жүрмей қалды дейді. Адамдар соларға қарай кетіп жатыр дейді. Дәрігерге барсаң, анықтамалық қағазын ашады, жарты сағат сұрап жазады, жатқысып қояды, тексеріп көреді. Соған адамдардың төзімділігі жетпей, барып сүф-сүф емделдің десе, болды емделдім деп кете береді. Енді сол 30 миллиард жұмсайды деп баяндама берген күні, бір саяси түсіндірмеші эфирді бастамасы бұрын былай дейді. Бүгін пәленше Ресейде экстрасенс, балшы, сәуегейлерге 30 миллиард доллар жұмсалады деп айтты, деді. Егер сол 30 миллиард қазір болғанда, Греция мен Кипрдің мәселесі шешілетін еді, дейді. Көріп тұрсыз ба? Екі мемлекет құлады. Екі мемлекет. Екі мемлекетті құлаудан сақтап қалатын қаржыны ресейліктер балшыларға беріп жатыр екен. Бұл қаншалықты зиян? Сол 30 миллиард долларды адамдар өзінің денсаулығы үшін медицинаға жұмсаса болмайтын ба еді? Бізде де есептесек осылай. Сол балшыға барамын дегеннің жол ақысы да сарып, балшыға берген ақшасы да сарып, өткен өмірде ақша, ақидасының бұзылғаны күпірлік. Осынша зияндыққа қараңыз. Қаншама зиян. Бүгінгі күніне, отбасына, өзінің экономикалық ахуалына, ақыретіне зиян. Түбі зиян нәрсе. Соған адамдардың өздері барады.
Міне осындай нәрселерден біз сақ болуымыз керек. Мұсылмандығымызбен мақтануымыз керек. Ақидамызбен мақтануымыз керек. Міне сол ақидаға және дінге сай адам болуымыз керек. Адасушылық, күпірлік, күнә істерге ешқашан жақындамай, әр дайым қайыр берекеде болуға ұмтылуымыз қажет. Аллах субханаху ва тағала барлығымызды шынайы ислам ақидасының ихтиқатшылары болуымызды, ақидамыздың әркез айқын болуын, Алланың Құраны, Расулуллах алейхиссалату вассаламның сүннетін негізіндегі шынайы ақидамен өмір кешуімізді, өмір сүріп өтуімізді, ақыретте де жүзіміз жарқын болуын нәсіп етсін. Ақидамызға нұқсан келетін барлық нәрселерден, соның ішінде балгерлер, сәуегейлер және соған ұқсас ақидаға теріс болған адамдарға барудан өз сақтасын. Сол адасқан пенделерді де Аллах тағала өзі хидаятқа бастасын. Тура жолмен жүріп, мұсылмандық ақидасына кіріп, сол ақиданың айтқанын жасап, адамдарды алдап ақшасын алудан өздерін шектесін. Адасып соларға барып қалғандар тәубеге келіп, тура жолға түсіп, одан кейін осындай істерді жасамауды Аллах өзі нәсіп етсін. Саллаллаху тааля аля хайри халқихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика я архамар рахим.